Өзінің атмосферасы. Короче, бұл жердегі адамдардың өзінде искусство болғандықтан, білмеймін, бар, көбісі барлығы емес. Андай тәртіпті, серьезный. Андай суретке түсіруді ойлай бермейді, тыңдайды, не тарихын көреді, не айтып жатыр. Картинаның өзіне ойлайды. Картинаның ішінен жалпы. Жалпы автор қандай мақсатта салды оны, сол картина арқылы не айтқысы келді, сондай нәрселерге үңіледі да адамдар, бұлай сырттан қарағанда, соны байқадым мен. И сондай адамдардың ортасында жүргенде, ептеп сен де сондайға тартыласың да, өзіңді кішкене тәртіпті, сол көрменің тәртібін ұстауға тырысасың да, бүйтіп үңіліп тыңдайсың. Кішкене мұражайдың ішіне кіре бастайды екен, кішкене түсіне бастайсың. Иә, түсіне бастайсың, мұражайдың байыбын сезіне бастайсың. Иә, сондықтан біз подозрительно тәртіпті, подозрительно андай серьезный, более андай байыпты, сабырлы болған. Артық сөйлемеуге тырыстық, барлық лекцияны тыңдап алдық. Лекция дегенде экскурсоводтың айтылған тарихи сәттерін тыңдап алдық та. Енді қазір екінші поток келді, соларға да экскурсия жүргізіп отыр. Біз сондықтан кішкене өзіміз тәртіп ұстап жай сөйлеп отырмыз. Жалпы алғанда қандай әсер ұнады ма? Мен тарихын білген жоқпын. Мысал ретінде жеке мен қазір айтып кетейін, вообще шыны керек мен қатты ештеңе білмедім, көп нәрсе білдім осы бүгінгі экскурсиядан. Қарап, әр суреттің, әр картинаның өзіндік тарихы бар екенін түсініп, соны жай-жайлап түсіне бастадым. Да, көрмейм, выставкаларға баратын адамдар болады ғой, не үшін сонша үңіліп тыңдайды, не үшін сонша қарайды деп ойлайтын, мен де түсіндім неге екенін. Сондай міне әсер. Жолпан ханым, сізде микрофон. Экскурсия өте қызықты өтті, келгеніме өкінбеймін. Жалпы экскурсовод барлығын өте қызықты, тыңғылықты әрі анық жеткізді. Жалпы осындай суреткерлердің қандай басынан белгілі бір қиыншылықты және де қандай бір сезімдерді өткеретінін түсіндім осындай картиналар, осындай туындыларды шығарған кезде. Жалпы негізі өте қызықты болды барлығы. Сондықтан біз бүгін тәртіпті влог түсіріп жай сөйлеп, искусство вет болып жүрік, типа в кавычках. Енді ары қарай білмейтін дүниелер, білмейтін тарихтар көп екен, қарастыратын, қызықтыратын бір мағлұматтар, ақпараттар болса,
мен жеке өзім қарастыратын шығармын мүмкін. Солай. Негізі басында музейге келмей тұрып Ангкордың тарихын оқып алған дұрыс шығар деп ойладым, бірақ негізі оқуға уақыт болмады, оқуға үлгермеді. Экскурсоводтың өзінен тыңдағаным дұрыс болды деп ойлаймын. Біраз тарихи ақпараттар бар қалдым кішкене. Жаңағы 40-тан астам деді ма, әлде неше астам бір несі бар деді ғой. Мынандай картиналар ма? За всю жизнь барлығы 80 деді, за всю жизнь 80-нен астам картиналар бар. А это не точно. На жерде негізі барлық картинасы емес та? How do you do? Hello, делай ту горекин. How do you do? Это значит, типа, здравствуйте, прикинь. Спасибо. Ага. Рахмет. Салон. Вау, наверное, да. На, қалған картиналар ғой, дим? Жоқ, ол сатуға. А, сатуға. Авторға да айласты шығар, е? Крик? Белла, ходит тек қалым на кісін. I think this is... This was Белла Хадид. Белла Хадид. А, тут это фотографии. Там же везде фотограф. Так что... Что это? Она оттватр. Это прям выставка фотографий. Сюреттердің выставкасы. Типа творческие люди все снимаем. О, Туркия, Стамбул, Монголия. Вау, аспанды қарашы, демек. Монголия. Что тут? Қалай әдемі табиғаты. Өте картинасы. Солай. А, тоже Монголия, қара. На Турке. Турция. Там попал мне, да, сюрретки цирот. Танч. Фото студент, шоу тарих уже был на кинце.
2019-да шықты бастап. Perfect and great, I think, like this. How about you? What so about perfect. You think tall. Рахмет. Сау болыңыз. Рахмет, сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Вау. Стенд алғым келеді болашақта. Тоже оқыңғала сөретін әрті. Әдемі. Жәрейін, түшіні. Сау болыңыз ба? Давай, сел, пока деп. Рахмет, сау болыңыз. Сау болыңыз. Короче, Таңжолпан айтады, келесі айда Котманының көрмесі болады, соған барайық дейді. Солай, сосын Котманы туралы кішкене тарихын айтып отырды. Жалпы жаңа мен... Аузек, сен анда формально сөйлеп кетеді екен, камера болады, былай сөйлей бер. Қалай бар өмірде, аузек тілде сөйлеп отырсың ғой. Камера болса сразу режим, тәртіпті, мәдениетті Таңжолпан активируі болып тұрады ғой. В общем, музейде Клод Мане туралы кішкене ақпарат қараған болды. Сол кезде картинкаларын көргенде аристократиялық кезеңдегі картинкалар болып шықты. Сол кезде адамдардың тұрмыс-тіршілігі, адамдардың бейнесі, пейзаждар көрсетілген. Ал мен өзім аристократиялық кезеңді қатты ұнатамын. Өйткені Таңжолпан өзі аристократ. Кеңестер әсіресе қатты ұнайды. Сол енді картинкаларын көзбе көз көргім келіп тұр келесі айда қараша айында. Қараша нешесінен болады? Оны айтқан жоқ. Октябрь. Не аласың Таңш? Кола. Маленький тоже? Ага, кішкентай. Біз Таңжолпанның каналына блог түсіріп отыр. Таңжолпанда бізде ютубер, подписывайтесь. Тіркеліңдер Таңжолпанның каналына. Короче, жалғастырамыз. Таңжолпан екенімізде суреттерді картиналарды қараймыз. Короче, Таңжолпан айтады. Біздің кездеспегенімізге бір жарым жыл болды. Бір жарым жыл, бақандай бір жарым жыл. Мен вообще ойламадым, да, Таңжолпан айтпаса. Ондай да болады екен ау адамдар. Бір-бір қаншама уақыт көрмей. Может, из-за того, что біз WhatsApp-тан бүйтіп переписываемся, как будто кездесем. Я сен айтпаса, мен прям мой шок, прям таң қалдым ше. Ойбай деп қалдым, уақыт қалай тез өтеді деп. Уже біз үлкен кісілер сияқты уақыт тез өтеді. Тез өтеді, жылдан жылға тез өтіп тұрады, байқамадың ба? Жоқ. Короче, 20 минут диссертация қорғады Таңжолпан, музей туралы, выставка туралы, көрме туралы, мұражай туралы. Айғаның видеосын алып келді. Менде ондай енді күшім жоқ. 3 минут максимум сұлса. Мен білем, потому что ана камераны сөндірген қаншама, адресті, музыка бәрі уақытады, 2-3 күн отырып қалды. Сондықтан мен қысқа нұсқа түсіруге тырысам. Солай енді осындай көрмелер бола берсе, күшті болар еді. Әлемдік деңгейдегі суретшілердің репликасы болса да, зато сол жердегі атмосфера жақсы. Адамдар мәдениетті, тәрбиелі, тәртіпті, и сондайға қарай талпынасың, бейімделесің. И ойлаймын, ол күшті деп, рухани дамуға жақсы деп ойлаймын.
негізі жалпы жарайды, осы жер бойынша көріп тұрған біздің бірінші мыстықтамыз қой, болып тұрған бізде қалпынып барғанымыз бізде қалпынып барғанымыз, иә қалған мен іздедім, бірақ болмады. Жоқ, бірінші көрдім до этого. Біз істеген уақыттарда могли бы қарап, біз керек қылған жоқпыз, керек қылмады. Просто біз бір кісіге қызығып, короче, семья маған нормально ұнады, саған ұнады. Давай, сок. Пока. Ал, там шолпан қалай? Сол, бірден етчер. Күшті болды бүгін. Қызықты өтті. Бір өрімізді көрмегелі көп болды кездесіп. Жарайды, бүгінгі влог осында болды. Рахмет. Рахмет. Келесі влогта кездескенше. Қайдан білейін, білмеймін неге олай екен, камераны жүріп. Жарайды, давай.